Біз бүгін Марленмен интервью подкаст жасадық. Жалпы Ирландиядағы өмір, Дублинға қалай орналасқан екенін, жұмысқа қалай келгенін, жанұясымен адаптация, эмиграция кезінде тағы да қандай мәселелерді біз қозғап кеттік. Главные моменты, какие самые основные сложности при переезде? Зарплата, Зарплата, налоги, аренда, жилье, покупать, не покупать. Балалардың оқуы, мектеп туралы кішкене мағлұмат бере алдық. Жалпы қазақтар шетелге көшкеннен кейін қайтып Қазақстанға барғысы келе ме, жоқ па? Алдағы мақсаттарды кішкене қозғадық, иә? Да. Жалпы толық подкастты соңына дейін көріңіздер, қызықты болады деп ойлаймын, және де пайдалы болады деп ойлаймын. Жаңа жылдарыңызбен, жаңа жыл өте бір берекелі болсын барлығымызға. Барлығына сәлем. Бүгін бізде 1 қаңтар 2026 жылға аяқ басы отырмыз. Бисмиллах деп. Бізде бүгін ерекше подкаст, интервью форматында қонаққа бізге бүгін Марлен келіп отыр. Негізі біз Марленмен алдында бір рет жазып көргенбіз, өкінішке орай шықпай қалды. Бірақ осы подкаст бір сәтті болады деп ойлаймын. Және де жаңа жылды осындай бір жақсы ниетпен, жақсы бір мақсаттармен бастағалы отырмыз. Жалпы мақсат Ирландия туралы көбірек мағлұмат алу, жергілікті осында тұрып жатқан қазақтардан. Сондықтан да бірінші сұрағым, Марлен, сізге жалпы өзіңізді қысқа да нұсқа таныстырып кетсеңіз, және де бірінші сұрақ ол Ирландияда қалай келдіңіз бұл жерге, сізді не айдап келді Қазақстаннан бұл жерге деп өзіңіздің бэкграундыңызбен бөліссеңіз. Шақырғаныңызға рахмет, Айгерім. Бәрін жаңа жылмен құттықтаймын. 2026 жылы. Сіздің сұрақтарыңызға жауап берсем, арасында орысша, қазақша сөйлеймін. Мы приехали сюда с семьей, я, супруга, 2 ребенка, 11 и 6 лет, дочка. У нас всегда цель была с супругой что-нибудь попробовать, пожить в другой стране, испытать какие-то другие чувства, получить другой экспириенс. Вот на самом деле, скорее всего, вот этот момент нас и привел в Ирландию. Сондай бір сезім, мақсат, жалпы басқа жерде тұрып көру, сол өмірді сезініп көру. Қазақстанда біз 35 жыл тұрдық, получается. Өміріңіздің. Да, 35 лет там прожили. Ну и потом решили, жизнь она сама по себе не бесконечная. Давайте попробуем пожить в кардинально других условиях. Вот. У супруги была такая всегда мечта, у меня была цель. Ну и вот этот был основной драйв. Екеулеріңіздің мақсаттарыңыз негізі сол жерде бір түйіскен мақсат болды ғой, Өйткені кейде мысалы бір партнер бір нәрсені қалап тұрса, келесі партнер мүмкін оған дайын емес шығар, немесе ол мүлдем шетелде тұрғысы келмейтін шығар. Және де ол бір үлкен проблемалардың бірі деп ойлаймын, адамдар эмигрировать еткен кезде, негізі дұрыс айтасыз, ол өте жақсы бір, қалай айтсам, мүмкін кеңес та болуы мүмкін, кейбір адамдар егер де ойлап жүрсе, басқа шетелде тұрып көргім келеді десе, онда міндетті түрде өзіңіздің партнеріңізбен бір бағытта қарау, бір мақсаттар болу. Өйткені эмиграция деген жалпы оңай емес, сіз? Жеңіл емес. Чем как бы дольше, чем позже пытаешься это сделать, тем, скорее всего, сложнее. Қазір бір дисклеймер айта кетейін. Біз Марлен екеуміз орысша қазақша араластырып мүмкін сөйлерміз, өйткені біз өмірде сөйтіп сөйлесеміз. Сондықтан да бұл как бы натурально, natural, кейде ағылшынша да қосылып кетуі мүмкін. Сондықтан да, думаю, вы к этому нормально отнесетесь. Получается, когда вы переехали? Сколько лет вы уже здесь живете? Мы переехали в 22 году в сентябре. Мы уже живем здесь, уже живем здесь 3,5 года практически. 3,5 жыл осында тұрасыз. Жалпы көшіп келгеннен кейін сіздердің сол адаптацияларыңызда, сіздің жеке адаптацияңыз, мысалы, сіз жұмыс бабымен, мұнда көшіп келдіңіз. Жұмыс бабымен көшіп келу, және де артыңда жанұяңды өзімен бірге алып келу, оның жанында жарыңды,
ол кісілерге де мүлдем басқа мысалы тәжірибе болды, адаптация, сізде мүлдем басқа тәжірибе болды, содан кішкене айтып кетсеңіз. Адаптация уақыт алды, жарты жылдай, скорее всего. Мен өзім шетелде оқыдым, болашақпен шетелде тұрып, өзім опыт был у меня у самого. У родных не было. Вот супруга, она за границей, она жила в Китае какое-то время. Но вот, наверное, как бы европейского такого опыта не было. Полгода ушло на адаптацию у детей, найти школу, подготовить документы, получить право на проживание, residence permit, так называемый, найти квартиру, найти школу, детсадик. Деген негізі салыстырмалы түрде өте аз, иә? Ну, сіздер үшін, өйткені кейбіреулерінде көбірек уақыт кетіп жатыр, секілді. Ну да, примерно за полгода нам удалось как бы адаптироваться и как бы нормализовать вот эти моменты все житейские. Сіз мысалы жұмысқа келгеннен кейін сізге жеңілірек болған шығар, иә? Мысалы жұбайыңызға қарағанда адаптация. В принципе, да. Я и до этого работал в международных компаниях. В Казахстане есть опыт работы в Петербурге, в Санкт-Петербурге. Прожил там год. В этом плане, да, в принципе, это для меня не было новизной. Сіз қай жерге жұмысқа орналастыңыз? Мен Amazon компаниясына жұмысқа орналастым. Technical Program Manager рольна. Вот, пригласили в 2022 году. Интервьюдің барлығын Қазақстанда болып өттіңіз, иә, сонда? Интервью все проходило удаленно с Казахстана. Вот. Осыған қатысты осы жерден кетпей тұрып бір сұрақ қойып жүрсем, өйткені Қазақстанда отырып, жалпы шетелден жұмыс табу өте қиын. Қандай бір лайфхактар мен мүмкін бөлісе кетерсіз? Өйткені қазір жас студенттер оқып бітіріп жатқан немесе жас мамандар мүмкін ойлап жүрген шығар, мен де шетелде барып бір тәжірибе алсам, жинасам деген. Қандай кеңестермен бөлісерсіз? Кеңес, на самом деле было все стандартно, ничего особенного. Апдейтил LinkedIn, держал резюме в таком виде, скажем, обновленном. В какой-то момент чувствовал, что хочется попробовать в одну из компаний и начал аплайться через их основные веб-сайты. Қорқпай, андай бір импостер синдром болмай. Қорқпай, в принципе, да. Были знакомые, друзья, которые до этого устроились успешно. То есть это, наверное, давало какой-то дополнительный стимул, дополнительную мотивацию. Ну, то, что это можно, вполне осуществимо. Вот, работал в основном через эти веб-сайты, подавал во все компании практически, там, Big Tech. Не использовал никакой реферал, в принципе, то есть подал напрямую, и одна из компаний, несколько откликнулись назад, и одна из них была Amazon, которая... То есть бұл реально, да? Өйткені қазір айтады ғой, рефералсыз ешқайда тұра алмайсың деп. Да, в принципе, да, без реферала. Өте күшті кейс негізі такая, я? То есть все возможно, надо просто делать и не бояться, да? Да. Я получил оффер с 2 компаний, на самом деле. Вот, ну, одна из них Accenture, если слышали, это в UK. То есть они меня пригласили в UK, ну и Amazon пригласил в Дублинский офис. Оғанға дейін жалпы Ирландия туралы, Дублин қаласы туралы мағлұматыңыз қандай да бір болып бет? Много мы не знали, честно признаться, про Ирландию особо ни я, ни супруга. У меня были небольшие знания, я так учился тоже в Англии недалеко, то есть понимал, что вот Великобритания рядышком маленький островок, Ирландия, которая сама делится на 2 части, Северная Ирландия, которая часть UK, и уже вот остальная Республика Ирландии, куда мы переехали. Ну, больших познаний не было. После того, как мы получили оффер, тогда уже начали изучать, читать, смотреть видео, смотреть, какие друзья живут в Ирландии. И вот таким образом, в принципе, вышли и на вас. Вот Айгерімнің жолдасын танимын, Асет деген жігіт, вместе в Казахстане работали, в ТШО. Вот я сразу, я помню, позвонил Асету на WhatsApp. Асет, я получил оффер в Ирландию. Расскажи, как здесь живется деп. Осылай, в принципе, я добывал информацию. На жерден екінші лайфхак шығатын секілді. Егер де адамдар иммиграция туралы ойлап жүрсе, онда егер де сіз нақты бір, мысалы, мемлекетке көшуді уже мақсат етіп жатсаңыз, онда
ол жерден басқа бір қазақтарды немесе мүмкін сіздің достарыңыз алдындағы бір таныстарыңыздың арасында сол жерде тұратын адамдар әлде болып қалуы мүмкін, иә? Қазір глобализация барлық жерде, сол мүмкін, иә? Мүмкін адам мир тесен деп айтады ғой, сондықтан да бір жерде таныстар табуға. Еще и полезно, так как информация с первых уст. Я вот помню, звонил, задавал конкретные вопросы. Вот у меня такой джоб-оффер, расскажи, сколько жизнь стоит, там семья, 2 детей, сколько будет в месяц уходить на продукты, за сколько я буду снимать квартиру. Ну вот такие моменты как раз можно было напрямую спросить у человека, который там прожил уже какое-то время. Вот. После того, как собрал такую информацию, уже мы вот обсудили дома, да, и уже сформировалась уверенность, что можно попробовать. Ал сіздің жарыңыз бен балаларыңызда, өйткені сіздің үлкен балаңыз уже үлкен жаста көшіп келді ғой енді, оларда бір культурный шок немесе бір қалай айтады, резистанс деп айтамыз ғой, бір түрлі қайттан көшкісі кеп, сондай бір нелері болмады ма, қарсылықтары немесе ұнамайтын жерлері, не үшін біз мұнда көшіп келдік деген? Дочка маленькая была, ол 2 жаста болды. В принципе, я думаю, у нее не было никакого изменения, да. Ол кезде сөйлемейтін, осында келіп сөйлей бастады, жалпы. У нее был самый такой, наверное, легкая адаптация, натуральная. Вот. Сыну было 8 лет приблизительно, когда мы переехали. Ему было немного тяжеловато, так как он английский не знал. Практически он пришел с нулевым английским. Ну, чуть-чуть изучал в школе, но этого было недостаточно. То есть он пришел в школу, вот здесь... Тек қана ағылшын мектебіне келді, ағылшын сөйлейтін? Да, полностью ағылшын мектепке келді. Есімде, мы приехали 30 августа, и уже на следующий день мы с самолета, получается, с аэропорта, на следующий день пошли в школу. Вот такой вот немного стресс. Шок. Мы создали для него. Вот. Ну вот, ему было немного тяжеловато, потребовалось время. Где-то через 5-6 месяцев он уже адаптировался, разговаривал, уже появились знакомые друзья. Сонда ағылшынша мектепте оқиды, иә? Да, полностью. Мектептердің қалай сіздердің көңілдеріңізден шығып жатыр ма мына жақтағы? Мектеп жалпы... Қандай ерекшеліктер бар? Да. Жалпы жаман емес деп ойлаймын. Жақсы жерлері бар. Кейбір есть какие-то моменты, где казахстанские школы, мне кажется, лучше. Вот, допустим, здесь есть такая схема primary school до 6 класса включительно. Бастауыш мектеп секілді. Да, бастауыш мектеп секілді. В это время особо не напрягают. То есть здесь нет такого академического фокуса. Ребята где-то больше творческий подход, но они так на расслабоне, можно так сказать, до этого возраста. Но они пытаются другие моменты развивать. Творчество, чтобы человек мог раскрыть себя, разговаривать, презентовать, взаимодействовать с другими детьми. То есть другой акцент. Фокус другой. У нас в Казахстане вот с самого там 1 класса он учился физмате в Астане. Сильный был академический уклон. В этом плане, конечно, вот академически не сравнишь. То есть разные акценты. То есть где-то думаешь, может быть, хотелось бы чуть-чуть, чтобы академический момент здесь, скорее всего, усилили, да, наверное, больше акцента. С другой стороны, думаешь, вот как бы есть и другие моменты, что очень тоже хорошие. Подход учителей там и так далее. Совсем другой. Балаларыңыз тегін оқи ма? Тегін оқиды мында. Ирландияда private school'дар бар, және тегін мектептер бар. Тегін мектептер, паблик өте көп и өте жақсы. В принципе, я не вижу такой большой разницы между ними с точки зрения вот, там, качества образования. В паблик скулдарда, допустим, к детям очень хорошо относятся тоже учителя. Вообще вся как бы школа хорошее, в принципе, образование дает. Ну вот можно бесплатно учиться здесь. Вот с точки зрения образования полностью и primary, и secondary school, они вот полностью можно получить хорошее образование. Орналасу, жалпы мектепке орналасу, балаларды орналастыру жеңіл болды ма, әлде қиыншылықтар бар ма? Қиын болған жоқ. Мы полностью онлайн их устроили в школу, еще будучи в Казахстане. Обратились к нескольким школам, писали письма, договаривались. Ну, в принципе, отправили там переводы академических там оценок до этого, которые у ребенка были. Ну, в принципе, никаких сложностей не было.
Ал жарыңыздың тәжірибесі қандай болды адаптация кезінде? Оған өте ұнады Ирландия. Ей даже больше понравилось, чем она ожидала, представляла. То есть мы приехали на протяжении там после 2-3 месяцев, когда мы общались, интересовались, получалось, сформировалось такое мнение, что ей как бы превзошло ожидание. Өте жақсы, иә, ол солай болып шыққанда. То есть ей понравилось с точки зрения, ну, Ирландия очень такой, наверное, чистый, вот именно как бы город с точки зрения воздуха. Ауасы таза, иә. Очень хорошая экология, очень зеленый. Не зря его называют там изумрудный остров, потому что, ну, очень много зелени. Она растет вокруг просто. Қысы жазы жап-жасыл дейсіз ғой. Қысы жазы жап-жасыл, климат очень мягкий, хороший. Вот в этом плане ей очень понравилось. Марик, біз жаңа кішкене аренда жайлы әңгіме қозғадық. Жалпы жилищный кризис деп айтып кеттік, иә, мына Ирландияда. Ең үлкен бір күрделі мәселе болып тұр қазіргі уақытта. Аренданы 4 адамға, мысалы 4 адамды жанұяға орташа есеппен аренда қанша тұрады, және де қандай қиыншылықтар бар, үйді табу тез ба, оңай ма, әйтпесе қандай бір челлендждер болуы мүмкін? Дублинда қазір үй табу жеңіл емес, жалпы. Причем как и в аренду, так и для покупки. Предложение маловато. Спрос есть, но предложений мало. Как бы в этом идет вся сложность. Для семьи в 4 человека, скорее всего, потребуется жилье там, в 3 комнаты, как минимум. Ну, в нашем случае мы арендовали, значит, квартиру 3-комнатную. Она нам обходилась в 2500 в месяц евро. Қазір орташа есеппен 2,5-3 мың евроға жететін секілді. Жақсы енді 2-3 бөлмелі квартира. В зависимости, да, от как бы верхняя планка, наверное, в районе 3000, где-то более комфорт-класса квартиры со своим джимом и так далее. Ну и вот я думаю, да, в районе 2500-3000 это будет примерно вилка на 3-комнатную квартиру. Сіздер квартиру. қанша уақыт іздедіңіздер өздеріңіздің, мысалы, арендаға пәтерлеріңізді? Нам отняло примерно 2 месяца, несмотря на то, что у нас был рекрутер от компании, который нам помогал, занимался каждый день, какие-то варианты предлагал, те или иные. Это вот примерно отняло 2 месяца. Жалпы арендаға квартира табу жаңғыз бастылар үшін да, семьясы, бала шағасы бар адамдар үшін да қазіргі уақытта өте қиын секілді, иә. Өйткені ол көбінде, мысалы, келесің үйді қарауға, ол жерде очередь болуы мүмкін, сені таңдайды, иә. Сен таңдамайсың үйді, сені таңдауы мүмкін, иә. Такой интересный момент тоже, вот сравнение с опытом в Казахстане. В Казахстане, да, сіз айтып кеткендей, барып сен таңдайсың. Мұнда, когда они объявляют показ квартиры, приходят там 6-7 разных семей, которые по очереди приходят, смотрят, и в результате именно арендодатель выбирает, кому сдавать квартиру. Это опять-таки из-за того, что очень мало предложений, но очень большой спрос. Енді квартира бағасы өте жоғары дедік. Сіздің жалақыңыз, мысалы, иә, жеке айтып келсек, жалпы сіздердің жанұяларыңыздың барлық бір расходтарына аренданы қосады, жалпы азық түлік және де басқа да расходтар бар. Соның барлығына бір комфортабельна тұрып өмір сүруге жеткілікті ме? Вот жалпы Ирландияда, если қарасаңыз, средняя зарплата где-то 50 000 евро в год. Но Big Tech компании, которые вот зовут специалистов, они, как правило, платят больше, намного больше, где-то в раза 2-3, я бы сказал бы. Вот как, ну вот мой личный опыт, меня пригласила компания Amazon, в принципе, комфортно. Не сказать, что можно жить там на широкую ногу, но достаточно хватает на проживание, на там развлечения, секции, на семью, на продукты. То есть в этом плане, да. Если в семье работают 2 человека, еще легче, намного.
да, вот как бы такой момент есть. Кішкене қосымша расходтарға Қосымша расходтарға, ыңғайлырақ болады, иә? да, на путешествие там и так далее уже как бы намного легче становится в зависимости. Жалпы мен ойымша айта кететін өте маңызды жайт бұл Европадағы және де Ирландияда оның ішіндегі салық мәселесі, налоги. Жалпы Европада барлығы естіген, бұнда өте қалай айтады, жоғары салықтар және де бұған дайын болу керек. Мысалы Америкамен салыстырсақ да, кейбір штаттармен немесе жай Қазақстанмен салыстырғанда да жалпы салықтарға қалай үйреністіңіз және де бұл сізге бір оғаш, андай жаман көрінбей ме? Дұрыс айтасыз, негізінде бағана айтып кеттік қой, 50 мың, да, средний жалақы. Это без учетов налогов, да, надо важный момент отметить. Система налогов в Ирландии прогрессивная. То есть зависит от того, сколько ты зарабатываешь. Если зарабатываешь больше, то налогов нужно платить больше. Меньше. Соған дайын болу керек. Да, соған дайын болу керек. Там, в принципе, все это разложено. Можно зайти, почитать. В зависимости от того, какая будет ежегодная зарплата, можно посчитать, в какой именно там бенд, так называемый, вы подпадаете. На самом деле нелегко. Один из таких моментов полезных от компании был при устройстве, они также как бы тебе выдают специалиста с компанией, который объясняет тебе полностью налоги в качестве такого онбординга. То есть, да, был специалист, я еще в Казахстане был, который, в принципе, все разложил. Вот твоя зарплата, вот ты подпадаешь под такой налог, вот столько ты там будешь платить, то есть разбивка по разным видам налогов, то есть дает такую хорошую информацию. Я бұл ментально бұған дайын болу керек секілді, кішкене келгенде қандай сенің расходтарың болады, соның ең соңында қолыңа қанша ақша аласың, ол сенің барлығын заттарыңа жете ме, жетпей ме, соны білу керек секілді. Ну и в целом вообще тяжело подсчитать как бы эту сумму налогов, да, вот как я сказал до этого, зависит от того, сколько зарабатываешь, ну и помимо этого есть другие факторы. Допустим, если в семье работают 2 человека, то можно, значит, joint assessment, когда налог считается на общую сумму дохода в семье. То есть сіздікі жолдасыңыздікі қосып тұрып бірге санайды. Тогда, да, то есть от этого тоже зависит. Если считать налоги по отдельности, будет по-другому выходить. То есть по-разному. Мына жилищный кризисқа келгенде, мысалы сіз арендада тұрдыңыз, бірақ қазір құттықтаймын, сізде өзіңіздің үйіңіз бар, иә. Айта кететін бір нәрсе, Дублинда да әрбір жердегі секілді жақсы райондарға бөлінеді, кішкене нашарлау райондарға бөлінеді. Соған байланысты аренданың да, жалпы үйді сатып алудың, үйдің бағасы да әртүрлі болады. Бірақ жалпы алғанда ол қымбат. Сол сіздің үй алу опытыңыз жайлы қандай ақпаратпен бөлісе аласыз? Вообще достар, есть друзья, знакомые в разных районах Дублина, которые живут. И в целом все достаточно, кто бы где ни жил, на западе, на юге, на севере, у всех хорошее впечатление в целом. То есть я не слышал о каких-то там негативных комментариях. Но в целом так, как скажем, так сложилось, я бы сказал, что вот город он делится там на 2 части, Южный Дублин, условно говоря, Северный, и жилье чуть подороже именно на юге. Это вот как у нас в Астане, где делится там на левый и правый берег, понятное дело, что дома там чуть подороже на левом берегу, там поновее и так далее, чуть подешевле на правом, здесь то же самое. На юге чуть подороже, на севере чуть подешевле. Вот в зависимости от региона тоже цены варьируются. Если говорить про юг, где мы непосредственно купили, тоже зависит от каких-то факторов. Но если там average, да, сказать, какой-то дом новый, Жанаи, как мы, допустим, купили 4-комнатный, то примерно цена будет, ну, наверное, в данный момент варьироваться там от 600 до там, наверное, 800 тысяч, примерно в этом районе. Евро, да, 1000 евро. Көбінде мұнда енді ипотека қалайды, иә? 95% шығар, мүмкін одан да көп адамдар, иә?
Осы ипотека жалпы процесі, үй алу процесі ұзақ па, қиын ба, жеңіл ма? Да, в основном все берут в ипотеку. То есть это егер миллионер болмасаңыз. Ну и даже, наверное, миллионеры тоже будут брать. Возможно, им даже будет где-то удобнее брать в ипотеку. Ипотека здесь с момента, как я приехал, примерно была 3% годовых. Сейчас она выросла 3,5-4%. Где-то в этом районе. Опять зависит у них как бы ипотека выдается в зависимости от жилья. Если у тебя новостройка, там так называемый greenhouse, то кредитная ставка будет чуть меньше. Там, если дом постарее, то они как бы от этого тоже считают банк. Процесс занимает долгое время. В нашем случае мы сами вкладывали жилье, которое было на стадии стройки. Жаңа үйге. С момента, когда мы подписали договор, до момента, когда мы получили ключи, наверное, 1 жыл өтті. Қазақстандағы секілді бір күнде көріп ала салмайсың, договор жасап, иә? Да, потому что сам банк будет рассматривать документы тоже долго. Там есть несколько стадий рассмотрения кредитной заявки. Сен бүкіл документтеріңді қарайды, жалақыңды қарайды. Сен, если на счету деньги, будут тщательно проверять происхождение денег. Так называемая AML процедура, откуда деньги. Необходимо будет доказывать происхождение денег. Да. Осы ипотека жайлы, жалпы, сіз міне үй алдыңыз. Жалпы осы қиын процесс деп айттық, иә? Бұл процесс енді соған лайық бекен. Үй алған дұрыс па, әлде осы Ирландияда, иә? Әлде арендаға тұрып жүре берген дұрыс па? Ну, қиын болғанмен, ол, я бы сказал, ұзақ, но структурированный. То есть, скорее всего, такой процесс очень понятный. Вот в этом плане, как бы он мне нравится, он транспарентный, он как бы отнимает долгое время в связи с рассмотрением заявок, но он очень понятный и структурированный. В этом плане можно как бы брать, пытаться, в принципе, как бы все понятно там, как все это делается. Вот, в плане того, брать или не брать, будет, наверное, зависеть от ваших долгосрочных целей. Если сіз Дублинде қалам десеңіз, тяжело сказать, но, наверное, по моим расчетам, примерно там 5 плюс лет, я думаю, тогда стоит заняться именно покупкой жилья. Я думаю, тогда будет оправдано с точки зрения усилий потраченных, да, на то, чтобы мортгидж получить, поиск жилья, ждать, наверное, какое-то время. Выгоднее, да, чем выгоднее, да. В аренду брать. Да. Ну и как бы кредитная ставка, она сравнительно тоже небольшая в этом плане. Ну да, если с Казахстаном, допустим, да, сравнивать. Ну и также, если сравнивать стоимость аренды, которая высокая. То есть довольно часто так случается, когда вот как бы общаешься, что в принципе там ипотечный платеж, он, скорее всего, будет меньше, чем платеж ежемесячный за арендную плату. Да, это очень важный момент. Да, в нашем контексте, допустим, мы там 2,5, если платили в месяц, в год это уходило в районе 30 тысяч исключительно за арендную плату. Дом мы купили на 3-й год, это получается практически 100 тысяч у нас ушло на арендную плату. 100 тысяч это практически вот 1/6 там стоимости жилья. Ну, как бы есть, можно сделать разные финансовые расчеты, но в конечном счете все-таки вот если вы планируете остаться на 5 лет и больше, наверное, в принципе, ну, если это соответствует вашим другим целям и возможностям, да, долгосрочным, если вам нравится в целом, хотели бы остаться, то можно рассмотреть, работать. Ну, судя по всему, тогда, если будем рассуждать по тем словам, которые вы сказали, у вас есть долгосрочные планы здесь остаться надолго, да? Вообще, жалпы Қазақстанға көшу, қайтып бару, немесе басқа жерге көшу деген ой бар ма? Өзіңіздің болашағыңызды, бала шағаңыздың болашағын қалай көресіз? Если рассматривать по другим странам Европы, то планов нет. В принципе, нам нравится Ирландия, Дублин, по тем критериям, которые мы уже обсуждали, и безопасно, и, в принципе, дружелюбно для семейного проживания, экологично, ну и так далее.
к иммигрантам хорошо относятся в целом, что немаловажно. Вот, мы, наверное, хотим, чтобы дети доучились в школе, как минимум. У нас за этот период сын учился в разных школах, в разных странах. И в Казахстане қазақша оқыды, ресейде орысша оқыды, осында келіп ағылшынша оқыды, осында бірнеше мектеп ауыстырды. Вот, часто, ну, есть тоже такие минусы и плюсы для детей. Наверное, сложно тоже, с одной стороны. Из-за этого хотим дать возможность отучиться спокойно, как минимум там, до окончания школы. А в долгосрочной перспективе вернуться в Казахстан в любом случае есть. Сондай мақсат бар деңіз, иә? Да, в любом случае есть. Об этом обсуждаем, думаем, в какой город вернуться. Бізге супруга с Алматы, мен өзім Жамбылданмын. Долгое время мы в Астане жили. Вот как раз мы и думаем, куда. Қай қалаға. Да. А в долгосрочной перспективе, да. Бұл барлық иммиграция жасаған қазақтардың көкейінде жүретін сұрақ секілді, және де Қазақстанда қалған туған туысқандарының да ең бірінші сұрағы, иә, әрдайым барған кезде қойылатын барлығымызға. Сондықтан да бұл өте маңызды бір андай, бізге де барлық адамдарға да маңызды бір сұрақ секілді. Иә, бұнда жүргенде, в принципе, мен айтқанда, ұнайды, жақсы, даже дом, вот, да, есть свой. Но все равно где-то вот чувствуется, что там твое родное место, оно где-то в другом месте. Вот это чувство, оно никогда не покидает. Из-за этого мы, допустим, супруга, она очень как бы уверенно в этом плане отвечает, что она не хотела бы там, здесь оставаться, скажем, до пенсии и так далее. То есть у нее очень, как бы и у меня есть очень четкий план возвратиться. Как бы дом есть дом в любом случае. Я, наверное, так сказал. Осы бір жақсы нотада аяқтасақ болатын сияқты. Жалпы көп нәрселерді айттық, бірақ менің ойымша көп нәрсе негізі маңызды сұрақтар сұралмай қалды, айтылмай қалды. Бірақ соның өзінде егер де қосымша сұрақтарыңыз болып жатса, комментарияға жазып кетуге болады. Өйткені біз келесі ретте, егер де мүмкін Марленнің өзін шақыруымыз мүмкін, немесе басқа қонақтан Ирландия жайлы, Дублин жайлы сол сұрақтарды сұрап білетін боламыз. Так, рахмет көп, Марлен. Шақырғаныңызға рахмет үлкен. Я жақсы болады деп ойлаймын енді. Ну, когда мы приезжали в Дублин, мало информации было в интернете. Вот мне повезло, что осет был, которому можно было позвонить и всю информацию получить. Вот буквально одна статья была, где люди там поделились своим опытом. Вот надеюсь, что ваш проект Бахтыкуль, то, что вы организовали, окажется полезным для тех, кто задумывается приехать в Дублин, у которых есть вопросы какие-то, там стоимость жилья, какие-то другие, там образование, там, медицина и так далее. Что из этого подкаста, может быть, хоть немного что-то подчеркнут для себя. Ну, если будут вопросы, оставляйте комментарии, обращайтесь, и да, будем рады подсказать где-то.